Түркістан облысының Келес ауданында пластикалық операциялар жасала бастады. Бұрын тек облыс орталығында істелетін мұндай емшараларды жұмысқа жаңадан қабылданған жас хирургтар қолға алды. Соның бірі Ғалымжан Берданов. Қарағанды медицина университетінің түлегі. Үнемі білімін жетілдіріп, соңғы технологияларды меңгерген ол, асауыр операцияларды жасауға көшкен. Айталық түтікше арқылы қимыл тірек сүйектеріне, сонымен қатар күйік шалған адамдарға аутодермопластикалық оталарды сәтті жасаған. Тіпті инсульт алған науқастарға да операция жасауды игерген. Айта кетейік, бұл дипломмен ауылға бағдарламасының игілігі. Өткен жылы Келес аудандық ауруханасына 16 жас дәрігер жұмысқа қабылданған. Көптеген артықшылығы бар. Біріншіден материалдық көмек, қаржылай көмек және үй алуға көмек береді. Одан кейін қалаған жаңа көбінесе жетіспеген бізде жетіспейтін мамандықтарға оқыту жағын. Соның біріне өзім іліктім. Жақында ғана нейрохирургия мамандығын меңгеріп шықтық. Алла қаласа сол ісімізді бастап жатырмыз.